қайсысы үлкен? Ертеде еншілері бөлінбеген 3 ағайынды жігіт болыпты. Олардың ондағы бар малы жалғыз өгіз екен. Бірақ оны өгіз емес, тау ма дерсің? Үшеуі еншілерін бөліп алып, бөлек тіршілік етейін десе, жалғыз өгізді 3-ке бөле алмайды. Ал сатып бөлу үшін өгіздің құнына мына дүниенің малы жетпейді. Сойып бөлейін десе, оған да қияр емес. Сөйтіп үшеуі қалай бөлісудің ебін таппайды, ақыры хан алдына барып бөлдіріп алмақ болады. Біз өгізімізді өзіміз бөле алмаспыз. Сондықтан хан бөлсе, соған бәріміз де разы болайық деп уәделеседі. Мұнан соң үшеуі өгізді хан ордасына қарай алып жүреді. Ең үлкені өгіздің басын жетелейді, ортаншысы ортан белінен, ең кішісі артынан айдайды. Сөйтіп келе жатқанда арттарынан бір салт атты жолаушы қуып жетеді. Жолаушы өгіздің құйрығынан ұстап, айдап келе жатқан жігітке амандасады да істің мәнісін сұрайды. Бұл жануарды қайда алып бара жатсыңдар? Өгіздің соңындағы жігіт жолаушыға болған оқиғаны бастан аяқ айтады да сөзін былай аяқтайды. Енді осы өгізді ханның алдына апарып бөлдіріп алмақпыз. Сіз осы жолмен жүре берсеңіз, менің ортаншы ағама жолығасыз. Соған менен сәлем айтыңыз, өгізді жылдамырақ айдасын. Бүгін хан ордасына жетіп қонайық. Жолаушы жігітке қош айтып, аяңдап ілгері жүре береді. Жолаушы шаңқай түс әлетінде мағанағы сәлем айт деген жігіттің ағасына келіп жетеді. Ол амандасып болған соң, артындағы інісі айтқан сәлемді жеткізеді. Содан кейін ілгері қарай жүре бермек болған, оны ортаңғы жігіт тоқтатып, өгіздің басын жетелеп бара жатқан ағасына өз сәлемін айтады. Ағама кешке қонатын мезгілде жетерсіз. Барған бойда айтыңыз, өгіздің басын тезірек жетелесін. Ханға түн болмай жетейік. Құдай үшін қатты ескертіңіз. Осыдан кейін жолаушы өгіздің созылған бойымен қабырғалап ілгері қарай жорта жөнеледі. Сөйтіп келе жатып, күн кеш болған шақта өгіздің басын жетелеген жігітке әрең жетеді. Жолаушы ортадағы інісінен түс кезінде шыққанын ойлайды. Бұл жігітке келіп, арттағы інілерінің сәлемін жеткізеді. Сол уақытта күн кеш болады. Жігіт өгізді тоқтатады да, бүгін не қылсақ та ханға жете алмаймыз деп сол жерге қонады. Ал әлгі жолаушы бұл жігіттің қасына түнемей, өз жөніне жүріп кетеді. Ертеңінде ағайындылар қара өгізді ханға қарай алып жүреді. Сөйтіп, азаптанып ханға жете алмай келе жатқанда, әуеден үлкен бір қара құс шүйіліп келіп, өгізді тырнағымен бүріп, көтеріп ала жөнеледі. Ағайынды жігіттер бір-біріне жолығысып, өгізден айырылдық деп жыласып, елдеріне қарай жаяу тарта береді. Әлгі қара құс өгізді алып аспанда қалықтап келе жатса, қарсы алдында қалың ешкі жайылып жүр екен. Қара құс осы ешкілердің ішіндегі бір үлкен серкенің мүйізі өгіз екеумізді көтерер деп ойлап, сол серкенің мүйізіне келіп қонады. Сол жерде ол өгіздің етін жеп, сүйегін тастап отырады. Бір кезде күн жауады. Ешкілер жаңбырдан ықтану үшін бір жерге жиналады. Осы ешкілерді бағып жүрген бақташы шал да әлгі қара құс қонып отырған серкенің сақалының астына кіріп жайғасады. Сол кезде шалдың көзіне шөп түскендей болады. Артынша көзі шаншып ауырып жасаурай бастайды. Жаңбыр басылғаннан кейін шал ешкілерін айдап ауылға келеді. Содан күні-түні ұйықтатпай ауырып мазасын кетірген соң, көзіне түскен шөпті алдыру үшін ауылындағы емшіні шақыртады. Ақыры 40 қайықшы, 40 кемеші келіп, шалдың көзіне түсіп, жанарын жүзіп жүріп қарайды. Бұлардың бәрі көз шарасын теңізше шарлайды. Әйтсе де шалдың көзіне ешқандай зақым келтірмейді. Қайықшылар мен кемешілердің шалдың көзіне жүзіп жүріп
көзге түскен шөпті іздейді. Алайда олар көз ішінен өгіздің бір жауырын сүйегін тауып алып жерге тастайды. Сөйтсе, шалдың шөп дегені алып қара құстың үлкен өгізді жеген кезде тастаған жауырын сүйегі екен. Оның қалай көзіне түскенін шал сезбей қалыпты. Сүйекті алып тастаған соң шал құлан таза жазылады. Көзіне түскен сүйекті алып тастаған кісілерге көп сыйлық беріп разы етіпті. Ісшілер де ризалықпен ауыл-ауылына қайтыпты. Сол заман халықтың тұрақтамай көшіп жүретін заманы екен. Бір жерден екінші жерге көшіп бара жатқан бір тайпа ел түн ішінде бір тақырға жетіп тоқтайды. От жақсақ өрт шығып кетер десіп, олар сол жерде түнеп қалыпты. Түннің бір мезгілінде жер өз-өзінен дірілдеп қозғала бастайды. Бұл жағдайға ел шошып, жер әлем дүрлігіп кетеді. Қырылмай тұрғанда басқа жаққа көшіп кетейік деген олар жалма-жан арбаларына аттарын жегіп жөнеп кетеді. Бұлар таң атқан соң барып бір жерге келіп тоқтайды. Бәрі жиналып, қорыққандарынан құрбандық шалады, қайыр садақаларын беріп, тарасқан соң қариялары бас қосып, түнде не болды екен? Осының мән-жайын білуге елден 40 кісі жіберейік деп ақылдасады. Сонымен олар шабармандарын түндегі қозғалған жерге жібереді. Жіберген кісілер келіп қараса, түндегі ел қонған қара тақыр дегендері сол баяғы өгіздің үлкен жауырыны болып шығады. Жауырынды бір түлкі кеміріп жатыр екен. Мұны көрген 40 кісі хайуанды қуалап жүріп, соғып алып, терісін сылады. Терінің үстіңгі жағын іреп болған соң, астын аударып, үреу үшін 40-ы бірігіп, орнынан қозғалтпақ болып әрекет жасайды. Бірақ күштері жетпейді. Сонымен бұлар түлкінің терісін алып ауылына қайтады. Елге келген соң қарияларын жинап көрген-білгендерін жеткізеді. Сонда бір жас келіншек былай дейді: «Қайын ағалар, әкелген теріні маған сыйлаңыздаршы. Мен мына інілеріңізге бөрік тігіп берейін». Келіншек осыны айтып, алдында отырған жас баласын жоғары көтеріп көрсетеді. Қариялар теріні келіншекке береді. Әйел риза болып үйіне оралады. Дереу үлгі пішіп, баласының басына бөрік тігейін деп шамалап қарайды. Теріден балаға бөрік шықпайтын көрінеді. Жарты шекесіне ғана зорға жетеді екен. Содан кейін әйел манағы теріні әкелген 40 қайын ағаларына барады. «Қырқыңыз барып алып келген терілеріңіз менің баламның жарты шекесіне ғана жетті. Енді осы терінің қалғанын алып келсеңіздерші, балама бөрік тігіп берейін» деп өтінеді. Бұл әйелдің сөзінен 40 кісі ұялып қалады. Олар: «Біз сойған түлкінің астыңғы жақ терісі өзінде қалып еді. Шамаң жетсе, соны өзің барып сойып ал» дейді. Қайын ағаларының бұл сөзін естіген әлгі әйел баласын құшақтайды да қолына пышақ алып кете барады. Сол бетімен ол түлкіні іздеп табады. Сирағынан ұстайды да аударып жіберіп, жарты терісін іреп сыдырып алады. Содан үйіне келіп теріні илеп жұмсартады. Ол осылай баласына бүтін бөрік тігіп береді. Сонда салт атты жолаушы өгіздің арт жағынан таңертең шығып, бас жағына кешке таман әрең жеткен өгіз үлкен бе? Жоқ, өгізді де, қара құсты да мүйізімен көтеріп тұрған серке үлкен бе? Әлде бір көзіне 40 қайықшы, 40 кемеші кіріп, жүзіп жүріп, көзіне түскен жауырынды алдырған ешкі бағып жүрген шалдың көзі ме? Әлде өз үлкен бе? Яки болмаса алып түлкінің терісі бөрікке зорға жеткен бала үлкен бе? Әлде сол баланы дүниеге әкелген әйел үлкен бе? Міне осыны ойға салып, салмақтап көріңдерші балалар, қандай түйін шығады екен. Ертеде бір бай болыпты, 4 түлігі сай болыпты, бір перзентке зар болыпты. Сол бай бәйбішесімен екеуі Құдайдан бала тілеу үшін 9 нарға 9 тоғанақ жүк артып, 9 ту бие жетектеп,
9 жолдас ертіп азық-түлікті алып жолға шығады. Жолаушылар бірнеше күн жол жүріп шаршап келе жатса, өзен бойында бұлтпен араласып будақтап шыққан көк ала түтін, қара құртша қайнап жатқан мал, қалың ел, ерсілі-қарсылы шауып жүрген көп адам көрінеді. Бұл бір үлкен той тойлап жатқан ауыл екен. Тойдың кімдікі екенін білу үшін ауылға жақындай бергенде, жолаушылардың алдынан бір жас әйел кездесіп кетіпті. Бұл әйелден жөн сұраған екен. Ол осы елдің пәленше деген байы баласын сүндетке отырғызып, соған жасап жатқан тойы екенін айта келіп, бұл тойда ұлдыларға орын бар, қыздыларға қымыз бар. Ұлы қызы жоқтардың бұл жиында несі бар, депті. Суырылып сумаңдап, сұр жыландай қадалған келіншектің сөзіне бұл екеуі қатты назаланып, баламыздың жоқтығын бетімізге басты деп, 9 нарды жарып, 9 тоғанақты қиып, 9 жолдасты елдеріне қайтарыпты. Өздері темір таяқ ұстап, темір етік киіп, қайыршы болып, ойлаған мақсаттарына жету үшін жаяу жол тартып жүре кетеді. Айлап, жылдап, табандарынан таусылып жол жүріп, әулиеден әулие қоймай сыйынады. Темір таяқ тебен инедей, темір етік теңгедей, мойындары ырғайдай, беттері торғайдай болады. Бірақ тілектері орындалмай, әбден күдерлерін үзіп, Құдайға өкпелеп елдеріне қайтады. Бірнеше күн жол жүріп, бірнеше күн бата құлап жатқан ескі жарты молаға кездеседі. Бәйбішесі барайық десе, бай жарты мола түгілі бүтін молада да түк болған жоқ деп барғысы келмейді. Байдың сөзіне қарамастан, бәйбішесі молаға келсе, моланың көлеңкесінде ақ сәлдесі басында, қарагер аты астында зікір салып бір әулие тұр екен. Ол әйелді көре салып, өң түсі қашып, жүдеп жадап жүрген не қылған адамсың деп сұрай бастайды. Кемпір өзінің бір безенге мұқтаждығын көп жылдан бері Құдайдан тілегенмен бала көтере алмағанын, Құдайға наразы болып, еліне қайтып келе жатқандығын баян етеді. Сонда әлгі әулие: мен саған 2 қыз, 1 ұл берейін, қолыңды жай, жылама, дейді де судыратып батасын бере бастайды. Ұлының атын Әлібек, қыздарының атын Қаныкей мен Тотай қоярсың деп ғайып болады. Содан бірнеше ай жүріп, бай мен бәйбішесі елдеріне келіп жетеді. Күндердің бір күні кемпір арыстанның етіне жерік болып: шалым, тілегің бір перзент еді, Құдай тілегіңді бергелі тұр. Мен бала кезімде ойнап жүргенде ауылдың артында Арал тоғай деген тоғай болатын. Сол тоғайдың ішінде Шабақ тоғай, оның ішінде бір арыстан бар еді. Соның етіне жерікпін дейді. Бай жасынан аң атқан, аңшылыққа құмар екен. Арыстан іздеуге бармақшы болады. Ертең ерте тұрасың, ақ бозатқа мінесің, қынай белді буасың, қылышыңды мойныңа асынасың. Арал тоғай ішінде Шабақ тоғай ішінде шөкесінен түсіп жатқан арыстанды әкелесің дейді де, сонда кемпірі: бай ертеңінде ерте тұрады, ақбоз атқа мінеді, қынай белді буады, қылышын мойнына асынып, Арал тоғайға барады. Арал тоғай ішіндегі Шабақ тоғайға барады. Шабақ тоғайдың ішінде аралап келе жатса, бір арыстан шекесінен түсіп, 2 көзі оттай жайнап, байға атылуға дайындала бастайды. Сонда бай жақындап келіп арыстанға: арыстаным, қабыланым, маған шаппа, айға шап. Айға шапсаң 1000 күндік, маған шапсаң 1 күндік деген екен. Байдың мақтауына масаттанып, 1000 күндік азықты бірден алмақ болып, арыстан айға шабады. Айға қайдан жете алсын? Мойны үзіліп мерт болыпты. Сол жерде мерген арыстанға оқ шығармай, қанжа салып, басын кесіп алып, денесін 2-ге бөліп, ақ бозатқа артып алып, ақ бозатты жеделдете тебіне сипай қамшылап, желе жортып, қуанышы қойнына сыймай үйіне келеді. Келе сала арыстанның етін тай қазанға асып пісіреді де
үлкен астауға турап жерік болған бәйбішесіне береді. Кемпірі арыстанның етін астаудан қос қолдап оң ортына бір, сол ортына бір тығады. Сүйегін мұрнынан сығып тастай береді. 9 ай 9 күн болып мезгілі жетіп кемпір толғатады. Жанындағы көршілері кемпірдің толғатқанын естіп жан-жақтан жинала бастайды. Қыз қырқын, қатын бала барлығы жиналып қаптап кетеді. Қашан босанар екен деп күтіп отырған қатын-қалаштың қалың ортасына бір мезгілде кемпірдің қағанағы қарқ, сағанағы сарқ етіп 60 қанат оқ, 60 қанат ақ орда суға толып кетеді. Кіндігін мен кесем деп таласып отырғандар қасабасын қайық қылып, сырғаларын ескек қылып судан әрең шығады. Ең алдымен 6 қарыс селебесін қолына ала Әлібек, оның артынан Қаныкей мен Тотай туады. Сөйтіп кемпір бір ұл 2 қыз табады. 60 қойдың терісі Әлібектің асығына, 90 қойдың терісі тобығына жетпей, балалары бір күнде бір жасап, 2 күнде 2 жасап ер жете бастайды. Бір күні Әлібек шешесіне: «Жақын жерде мен баратын үй бар ма?» деп сұрайды. «Қарағым, жақын жерде нағашыңның үйі бар. Соған барып, көңіліңді көтеріп, ойнап күліп қайт» дейді. Әлібек шешесі айтқан нағашысының үйіне бармақшы болады. Жылқыға келіп, жылқышыға ат ұстатып мінсе, әкесінің жиған малынан оны бірде-бірі көтере алмай, жылқылардың белі үзіліп қала береді. Әлібек нағашысының үйіне жаяу барады. Нағашысы алдынан шығып, жиенінің келгеніне қуанып, жаяу келуінің себебін сұрайды. Әлібек ыза болып: «Әкем жылқы жимай ит жиған екен. Осында мініп келуге бір ат таба алмай жаяу келдім. Нағашы, маған лайықты мінетін ат беріңіз» дейді. Нағашысы жылқыдан өзі таңдап алуына ерік беріп, жылқысына ертіп келгенде, өзге жылқыдан өзгеше бір қызыл құнан көзіне түсе кетеді. Әлібек ұстап алып, қарғып мініп, қызыл құнанмен шапқылап отырып шешесіне келеді. Шешеке, нағашымның үйінен келген құнаныма ат қойып беріңіз» дейді. Сонда шешесі: «Орғи жүретін ор қызыл болсын» деп батасын береді. Тағы бірде нағашысының үйіндегі Құмарлан деген ит күшіктегелі жатқандығын естіп, Әлібек нағашысына қайта келеді. Нағашысы алдынан шығып: «Жиенжан, неге келдің?» деп сұрайды. «Сіздің Құмарлан атты итіңіздің бір күшігін қалап келдім, нағашы» дейді Әлібек. Нағашысы: «Құмарланға өзің барып жыр айтып, мақтап алмасаң, ол күшігін ешкімге бермейді» депті. Сонда Әлібектің айтқаны: «Ей Құмарлан, базардағы пістедей мұрның сұлу Құмарлан, 6 таспа қамшыдай жоның сұлу Құмарлан, тізіп қойған моншақтай түсің сұлу Құмарлан, бір күшігің берсең шай». Құмарлан шынында мақтауды жақсы көретін ит екен. Әлібектің мақтағанына разы болып, артқы аяғымен бір күшігін сермеп тастай салады. Әлібек күшікті алып шешесіне келіп: «Шешеке, нағашымнан әкелген күшігіме ат қойып беріңіз» дейді. Сонда шешесі қолын жайып: «Аты Құба-құс болсын» дейді. Бұған қосымша Қара бүркіт атты жақсы құсты да тауып алады. Әлібек ор қызыл, Құба-құс, Қара бүркіт үшеуін сылап-сипап, бойына шаң жуытпай жақсылап өсіреді. Бір күндері үйіне Әлібектің досы келеді. «Я, достым, менен не қалай келдің?» деп құрмет көрсетеді. Оған Әлібек: «Батыр іштен ала туған 6 қарыс селебеңді қалай келдім?» деп жауап береді. Әлібек: «Достым, селебемнің ісі қиын. Селебені жасауға келгенде 41 ұста жиылған, егеуіне келгенде 50 ұста жиылған, тоспауына келгенде тамам ұста жиылған. Селебем қыныма сыйынған, қаным басыма сыйынған, басым барып әулиеге сыйынған. Сондықтан селебемді бере алмаймын» дейді. Досы: «Ендеше күшігіңді бер» дейді. Әлібек:
Күшігімнің ісі одан да қиын. Бұл күшігім туғанда қол баулының түлкісі қолаңдасып жүрген күн, ел баулының түлкісі елеңдесіп жүрген күн, жасаулы мен байсалы құшақтасып жатқан күн, күндер басын қоя алмай шөмішімен қатқан күн. Сондықтан күшігімді де бере алмаймын дейді. Досы батырдан қалағанын ала алмай ашуланып шығып кетеді. Досының ашуланғаны батырдың ойына кіріп те шықпайды. Өзінің ор қызылын қыран құсын баптай береді. Бір күндері ор қызылының ойнақтағанын, асығынан жер қазып көрмеген тұрмағандығын, құба құстың ырылдап үйге жатпағандығын, қара бүркіт құстың саңқылдап томағаға шыдап отырмағандығын көріп, батыр шыдай алмай аңға шығады. Алдынан бір ақ марал кездесіп: «Ей құба-құс, дөңгелек біткен мүйізім, сайға бітсін демеймін. Қолқалы жүрек, қос бүйрек, тәттісін оның жемейсің. Алты тарау ақ мүйіз адыра қалсын демейсің. Артымдағы үш бұзау жетім қалсын демейсің» деп қайғырады. Бұл сөзге құба-құс: «Дөңгелек біткен мүйізің сайға бітсе қайтейін? Құйрық жесем қой десем, шешекем көңілін қайтейін? Орғи-орғи жүгірген ор қызыл көңілін қайтейін? Қолқалы жүрек, қос бүйрек, тәттісін оның қайтейін?» деп жауап беріп, маралды бас салады. Батыр құба-құстың қимылына разы болып, маралды теңдеп қуана-қуана ауылына келеді. Алдынан шешесі шашын жайып, бетін жыртып шыға келіпті. «Ойбай балам, зәр жейін, зәр жегенде қан жейін. Сен жоқта үйге шүңілгір» деген батыр келіп, бір аяқ саумал ішіп кетті. Бүгінгі күні Әлібекті өлтіріп, Қаныке мен Тотайды алам деп кетті. Мына жатқан соның ізі дейді. Әлібек шүліңгірдің астындағы алты құлаш ала байталының ізіне қараса, оттың орнындай болып жатыр екен. Бұрын мұндай керемет батырлармен кездесіп көрмеген еді. Екі көзінен қан ағып, зар жұтып жылаған шешесін көрген соң тағат қылып тұра алмай, атының басын бұрып алып шүліңгірді қуып кетеді. Көп ұзамай ауылдың сыртқы жағында, тоғай арасында күннің батуына қарап, қабағынан қар, кірпігінен мұз жауып, Әлібекке шабуыл жасамақ тосып тұрған қаһарлы шүліңгірге кез болады. Әлібек шүліңгірдің қаһарлы кескінінен қауіптеніп: «Ой шүліңгір, ор қызылдай ат берсем, мінер ме едің шүліңгір? Қара бүркіт құс берсем, салар ма едің шүліңгір? Құба құстай ит берсем, жүгірер ме едің шүліңгір? Оған разы болмасаң, Қаныке мен Тотайды қоса берсем, екеуін құшар ма едің шүліңгір?» деп жалынады. Сонда шүліңгір: «Қара бүркіт құсыңды құс салдырсам аламын. Ақ құбадай итіңді, құба құстай итіңді ит жүгіртсем аламын. Ор қызылдай атыңды атқа мінсем алармын. Қаныке мен Тотайды, Әлібекті өлтірсем аламын» депті. Әлібек ақыры бір өлім бар ғой дегендей ыза болып шүліңгірге: Біздің құл, біздің үйге түскен құл, көбік саумал ішкен құл, көпшігіне тосқан құл, қалмақты ердің қасынан, дәл жүректің басынан» деп садақпен шүліңгірді тартып қалады. Шүліңгір өңменнен өтіп, оқ ту сыртынан шығыпты. Әлібек шүліңгірдің сауыт-сайман қару-жарағын алып, астындағы алты құлаш ала байтал жетектеп ауылына келеді. Содан бастап Әлібектің батыр, мерген деген атағы жер жайып, Ноғайлы еліне қадірі артады. Әлібектің жолдастары көбейеді. Әлібек тумай тұрғанда көршісінің Ақбілек дейтін қызына айттырған екен. Әлібектің әкесі қыздың әке-шешесінің кедейлігіне қарамай, еркек бала туса, осы Ақбілекті алып берем деп айтқан екен. Жолдастары әңгіме арасында Әлібекке осы әңгімені айтады. Бірақ Әлібектің әке-шешесі бала тілеп жаһан кезіп кеткенде, 9 ру ел болып жан-жаққа көшіп кеткен елдердің ішінде Ақбілектің үй іші де бірге кеткен екен. Ақбілек Әлібектен 3-4 жас үлкен болатын. Әлібек күндердің күні әкесіне әйел алам деп кісі салады. Әкесі баласының бұл талабына қатты қуанып, елге Ноғайлы елінің барлық қыздарын жиылсын, Әлібек таңдағанын алады деп жар салады. Мұны естіген жан-жақтағы елдің сұлулары жиналады.
Әлібекті бір дөңнің басына отырғызып, қыздар қарқараларын қосып, киіп тақияларын дәл киіп, аяқтарын шикі басып, Әлібектің алдынан біртіндеп өте бастайды. Таңертеңнен басталған қыздардың легі күн бата бітеді. Алайда Әлібек жиналған қыздардың ешбірін де ұнатпай, қайдан болсын Ақбілекті іздепақшы болады. Әлібек әкесінен Ақбілекті іздеп жолға шығуға рұқсат сұрайды. Әкесі оған барар жолдың қауіпті екенін, екі ортада дария барын айтып жібергісі келмейді. Әлібек айтқанынан қайтпай тұрып алған соң, әкесі амалсыз рұқсат береді. 9 жолдас 9 жорға жетектеп, жол жүгін артып жүруге даярланғанда, әкесі келіп, қарағым, осы жүретін жолында пәленше байдың баласы жылқысын бағып жатыр. Соның дариядан өтетін Қараша деген аты бар, соны сұрап мінгейсің дейді. Әлібек елімен қош айтысып, жолдастарын ертіп Ақбілекті іздеп жүріп кетеді. Күн-түн жүріп отырады. Бірнеше күнде әкесі айтқан байдың баласына кез болады. Жан-жағына көз жіберіп қараса, бұл қара құртша қайнаған байдың жылқылары екен. Жылқы ортасында қаз қатар ақ шатырды тігіп, байдың балалары жатыр екен. Батыр жолдастарымен бірге қатар тұрған екі ақ отаудың жанына жетіп келіп, рұқсат сұрап түсе қалады. Екі үйдің ортасында мойны кере құлаш, екі көзі оттай жайнап, асығынан жер қазып кермеде тұрған аттың тұрпатына батырдың көзі түседі. Байдың баласы сыртқыға шығып, келген қонақтарды күтіп алып, құрмет көрсетіп үйге кіргізеді. Ат соғып, шашап келген қонақтар шай ішіп, тыныққан соң бай баласы олардан жөн сұрасады. Әлібек батыр бұл жерге Қараша атын сұрай келгенін, пәленше елге дариядан өтіп кеткен жесірін іздеп бара жатқанын айтады. Бай баласы Қараша атты беріп, батырдың қалауын орындамақ болады. Бірақ Қараша сияқты атты әкесінен рұқсатсыз беріп жіберуді жөн көрмейді. Ол әкесінен рұқсат сұрау үшін Қараша атқа мініп алып, 7 күншілік жерді әкесіне жол жүріп кетеді. Әкесі баласының келе жатқанын Қараша аттың дүбірінен біліп, жанында жатқан кемпіріне оқтаудай қатып тұрсана, отты үргіштеп жақсана, есікті ашып бақсана деп кемпірін оята бастайды. Дегенше баласы дүбірлетіп жетіп келеді. Шал баласына: желпілдеген ту бар ма? Жер қайысқан жау бар ма? Қараша ат болғалы дүбірі мұндай қатты шыққан жоқ еді деп сұрайды. Сонда баласы: желпілдеген ту да жоқ, жер қайысқан жау да жоқ дейді де, Әлібек батырдың теңізден өткен жесірін іздеп бара жатыр екен. Соған теңізден өтуге Қараша атты сұрай келді. Берейін бе, бермейін бе деп сізден рұқсат сұрағалы келдім дейді. Әкесі: қарағым, ат аяған жерге қарайды, құс аяған көкке қарайды деген мақал бар. Ат аяма, бер деп рұқсатын береді. Баласы Қараша атқа мініп алып, ізінше кейін қайтып үйіне келсе, кетерінде қазанға салған еттің көбігі әлі тарамаған екен. Әлібек батыр бай баласының қайда барып келгенін сұрайды. Ол әкесіне барып, Қараша атты беруге рұқсат алып келгенін айтады. Ертесінде Қараша атқа мініп, ор қызылды байдың баласына тастап, Әлібек ұзақ сапарға шығады. Бірнеше күн өткен соң, дарияның жағасына келіп, жолдастарын сол жерге қалдырып, өзі Қараша атқа мініп, дариядан өтеді. Судан келе жатса, дарияның арғы бетіне көз салса, көк ала түтіні бұрқыраған ауылды көреді. Жағаға шыға бергенде, қолында шелегі бар жас әйел суға келе жатыр екен. Ол Әлібекті көріп: атыңның мойны қыпшақтай, садағың аузы шақпақтай, суық түсі сұр жігіт, аты жөніңді айт жігіт дейді. Әлібек батыр бұған: желдеп кеткен жеті отау, қайра шеккен қара інген, жез бұйдалы сартайлақ, жоқшымын да жоқшымын деп жаулап қайтарады. Әйел: желдеп кеткен жеті отау, 70 жалшы болмасын, қайра шөккен қара інген, енекеңіз болмасын, жез бұйдалы сартайлақ, бикеш жаным болмасын, бүгінгі күні қына той, ертеңгі күні сына той, үй артынан жау шықты, жеке шұнақ дәу шықты деп. Ел жұртымызды қырып жойып, қалмақтың батыры Ақбілекті алғалы жатыр дейді. Батыр жеке шұнақ түскен үйді сұрап алып кіріп барған екен.
Ол өз жанынан орын беріпті. Әлібек батырдың жанына отырады. Екі батыр жөн сұрасып танысқаннан соң Жеке Шұнақ: «Қарағым інім, қарап отырғанша ермек болсын, садақ атсайық» дейді. Әлібек бұған қарсы болмайды. Екеуі аулаққа барады. Жеке Шұнақтың 40 жолдасы бар екен. Оларды садақ ататын жерге ерте жүреді. Жеке Шұнақ елден асқан батыр екендігін Әлібекке көрсетпекші болады. Оның атқан оғын 40 жолдасы барып әрең суырып әкеледі екен. Алайда Әлібек атқан оғын Жеке Шұнақ 40 жолдасымен барып суыра алмайды. Ал Әлібек батыр өзі барып екі саусағының арасымен суырып ала салды. Жеке Шұнақ Әлібектің ерлігіне таң-тамаша қалады. Ел жатқан кезде Әлібек Ақбілек отыратын ақ отауға қарай келеді. Бұл келген батырдың кім екенін біле алмай, іште Ақбілек жар-жар айтып отыр екен. Есігім алды жоңышқалы жар-жар, әуел бахар ашылар, күлсең әні жар-жар. Танымаймын қайнардың ұлысың, білсең әні жар-жар. Сондағы Әлібектің берген жауабы: есігім алды жоңышқалы жар-жар, әуел бахар ашылар, күлсем әні жар-жар. Танымасаң Ақбілек танытайын, менің атым Әлібек, білсең әні жар-жар. Сол кезде Ақбілектің бағанағы су басында кездескен жеңгесі Бикешжанның шын күйеуі жаңа келді деп ата-енесінен барлық елден сүйінші сұрай бастайды. Ел жиылады, бірақ Жеке Шұнақтан қорқып Әлібек пен Ақбілекті жасырып түн ішінде дариядан өткізіп қоя береді. Әлібек таңға таяу дарияның жағасына жатқан жолдастарына жетеді. Олар дарияда аққудай болып жүзіп келе жатқан Әлібек пен Ақбілекті дидарына тоймай, қашан жандарына жеткенше тағат таппай тұрады. Жолдастары қуанып алдарынан шығып, қарсы алып, елдеріне жолға шығады. Таң атып, ел оянған кезде Ақбілектің жеңгесі хабар беру үшін Жеке Шұнаққа келеді. Сондағы Жеке Шұнаққа айтқаны: атыңның мойны қыпшақтай, садағыңның аузы шапшақтай. Суық түсті сұр жігіт Бикежанды алыпты да кетіпті. Жеке Шұнақ келіншектің бұл сөзіне ыза болып, қамшымен арқадан тартып жіберіпті. Сонда келіншек ызаға булығып Жеке Шұнаққа: атаңа нәлет ит кәуір, енеңе нәлет ит кәуір. Қолыңнан екі келсе, бірін істе. Бикешті өз қолымнан жөнелттім депті. Ашуға мінген Жеке Шұнақ қара армақпен дариядан өтіп Әлібектің артынан қуа жөнеледі. Әлібек Жеке Шұнақтың келе жатқанын біліп, жолдастары ілгері жіберіп, өзі кейін қалып, оны тосады. Жеке Шұнақ келер сала Әлібекке қаһарлана соқтығады. Әлібек Жеке Шұнаққа: жесірінен айырылып келген сорлы адамсың, сондықтан кезекті саған бердім дейді. Сол-ақ екен. Жеке Шұнақ қаһарына мініп, шіреніп тұрып, садақпен тартып салады. Әлібек аман қалып кезек алады да: қақ жүректің басы деп, өлер жері осы деп садақ тартқанда Жеке Шұнақ атынан өкіре құлайды. Әлібек кешке қарай жолдастарына жетеді. Олар 1-2 күн өткен соң кешқұрым бір жерге келіп түнемек болады. Жеке Шұнақпен атысқанда жараланған жерін ескермей қансырап қалған Әлібек осы арада талып қалады. Ақбілек зар жылап, жолдастары улап-шулап қайғыға батып, Әлібекті өлдіге санап, бірақ оны көмуге қимай, сол жерде тастап, Қараша атты көшке тіреп жүріп кетеді. Бір күні көшке тіреулі келе жатқан Қараша ат қапаланып, хайуан да болса өзінің есін жоқтап, шылбырын үзіп, Әлібекті тастап кеткен жерге келеді. Қайғырып батырдың кеудесінен иіскеп тұрады. Сол мезгілде арт жағынан бір топ құлан жайылып келеді. Екі көзінен жасы мөлт-мөлт төгіліп тұрған Қараша ат жақындап келген құланды артқы аяғымен теуіп жібереді. Тепкен кезде көп құланның ішінен бір құлан мұрттай ұшады. Ал басқа құландар бұған қарамай өз беттерімен жайылып жүре береді. Жығылып жатқан құланның талып жатқаны, я болмаса өліп жатқаны белгісіз. Біраз уақыт өткен соң тағы бір топ құлан жайылып келеді де, жығылып жатқан құланға бір топ көдені шайнап-шайнап бүркіп жібереді. Жығылып жатқан құлан
ұшып тұра келіп сілкініп келген құландармен бірге ойнақтап жүре береді. Жығылған құланды қалай тұрғызып алғанын байқап тұрған қараша ат бір түп жусан көдені жұлып алып шайнап-шайнап Әлібекке бүркіп жібереді. Сол мезетте Әлібек селк ете түсіп ұшып тұра келеді. Жан-жағына қараса көштері көрінбейді, тірі жан жоқ. Қараша атқа мініп алып көштің артынан кетеді. Қараша ат күншілік жер озып кеткен көшке көзді ашып жұмғанша жеткізеді. Жоқтау айтып қайғырып келе жатқан Ақбілек сұлу мен жолдастары алыстан қараша аттың ойнақтап келе жатқанын көріп тоқтай қалады. Әлібекті келіншегімен және жолдастарымен табыстырып, өзін қараша аттың оятып алғанын айтып береді. Сөйтіп тағы бірнеше күн жол жүріп, жолаушылар өздерінің елдеріне жетеді. Әке-шешесі баласы мен келіннің аман-есен келгеніне қуанып, ас та төк той жасайды. Қараша атты берген байдың баласына үлкен сый беріп разы қылады. Ал Әлібек батыр мен Ақбілек сұлу бақытты өмір сүріп мұратына жетеді. Хан бұқасы мен жарлы бұқасы. Хан бір табақ ділдәні жүлдеге тігіп, кім менің бұқамен бұқасын сүзістіреді деп халқына жар салады. Ханның жарлығы екі болмайды деген емес пе? Жарлықты естіген жұрт бұқаларын жетелеп келе бастайды. Ханның жем жеп, таза су ішіп, емін еркін өскен бұқасы елдің арық тырбиған бұқасын қойсын ба? Ары сүзіп, бері сүзіп, шын белгіден бірінен соң бірін итеріп шығарып жатады. Хан ділдаға қарық болады. Сол кезде бір жарлының бұқасы: сен мені арықсың деп халық жиналған бәсекеге апармадың. Күш арықта емес, семіздікте емес, қайратта. Мүмкін әлі де болса сынап көрерсің, дейді иесіне. Мен бір табақ ділдәні қайдан аламын, дейді иесі. Сонда бұқа: сен мені апар да ханға менің бұқамның басын тиемін де. Хан келсер дейді. Жарлы бұл сөзді құп алып, күн көріп отырған жалғыз бұқасын ханға алып барады. Ділдаң жоқ, жүлдеге не тігесің деп сұрайды хан. Бұқамның қара басын титтім, дейді жарлы. Хан мұртынан күліп, жарлының ұсынысын қабылдайды. Жарлы бұқасының мұрындығын түріп, босатып жібереді. Бұқа жер тарпып өкіріп, ханның бұқасына тап береді. Ханның бұқасы сүзіспек тұрмақ дарбазаны талқандап, қорасына кіріп кетеді. Ел аң-таң, не болғанын ешкім түсінбейді. Бір табақ ділдәні иеленген жарлы бұқасына мініп үйіне қайтады. Ханның күжірейген бұқасы сенен неге қашты деп сұрайды ол келе жатып бұқасынан. Бұқасы: оның несіне таңғаласың? Мен оны бұзау кезінде есінен тандырта аямай сүзгем, дейді. Жолбарыс пен тышқанның достығы. Жолбарыс тоғайдың қалың ортасында ұйықтап жатыр еді. Үстінен бір нәрсенің жорғалап жүріп бара жатқанын сезеді. Көзін ашып қараса, тышқан екен. Ұйқысын бұзғаны үшін тышқанды қысып өлтірмек болады. Сонда тышқан: тақсыр, датым бар, мені өлтірмеңіз, бір күнәмді кешіріңіз. Тірі жүрсем мен де бір қызметіңізге жарармын деп өтінеді. Жолбарыс: мен жолбарыспын, ал сен тышқансың. Қалжыңың қызық болды. Сен маған қызметке қалай жарамақсың? Деп күледі де, жарайды, шыбын жаныңды бір жолаға қияйын деп тышқанды қоя береді. Тышқан қуанып, рахметін айтып, жүгіріп кетеді. Күндердің бір күні жолбарыс жортып жүріп, мойнынан аспа тұзаққа түсіп қалады. Қанша бұлқынғанымен тұзақтан құтыла алмайды. Қайта тұзақ бұлқынған сайын қыса түседі. Өлген жерім осы болды ау деген сәте тышқан келіп қалады. Тышқанды көріп қатты қуанған жолбарыс: бұған қылар амалың бар ма? Деп тышқаннан көмек сұрайды. Тышқан жүгіріп жүріп тұзақты қажап қиып жібереді. Жолбарыс тышқан досының қиындықтан құтқарғанына разы болып, рахметін айтады. Мұндай жағдайлар кімнің де болса басына түсуі мүмкін. Тарихтан белгілі, халық аузында мынадай нақыл сөз де бар: ханның ісі қараға түсер, батырдың ісі балаға түсер, байдың ісі кедейге түсер, жолбарыс ісі тышқанға түсер, ердің ісі база-базында дұшпанына түсер. Кәрі арыстан. Бір заманда үлкен тауды бір арыстан жайлапты. Арыстаннан зорлық-зомбылық көрмеген жан-жануар болмапты. Бірақ қандай қиянат көрсе де
оған ешқайсысы қарсы келмепті. Сондықтан қаншама жыл жәбір көрген әлсіз аңдар мен жануарлар іштен тынып, тістерін қайрап жүре беріпті. Арыстанның мейманасы тасығаны соншалық, ол жемді де өзі аяғымен жүріп іздемейді. Өзінің бұйрығы бойынша қорегін белгілі тәртіппен әкеліп беріп тұрады. Соятын жолбарыс, бұзып жаратын аю, тәтті дәмділердің патшаға тасып беріп жүретін епті даяшы түлкі екен. Ұйқысы қанып, тамаққа тойғаннан кейін арыстанның қалауынша әркім әртүрлі сауық жасап патшаның көңілін көтереді. Бұлбұл сайрайды, көкек зікір салады, шымшық билейді, маймыл түрлі ойындар көрсетеді, түлкі күлдіргі әңгіме айтады. Әбден қартайған арыстан күндердің бір күнінде алжуға айналады. Ақырында орнынан тұруға шамасы келмей, күш қайраты таусылады. Тістері түскен, тырнақтары тұқыл болған, буындарында әл жоқ. Осы жағдайды көрген аңдар енді одан қорықпайды, сыйлауды да қояды. Ешқайсысы қорек те әкелмейтін болады. Кәрі арыстан аштықтан бұралып жатқан кезінде жәбір көрген аңдар кезекпен келіп, одан өш алған екен. Ит қабады, қасқыр талайды, ат тебеді, сиыр сүзеді, тышқан тістейді. Бір кезде салпан құлақ есек келіп, қай жеріңнен тістесем, жаныңа қатты батар екен деп арыстанның жанды жерін таңдайды. Осы кезде талқысып жатқан арыстанның есі кіріп, көзін ашады. Ол қасында тепкелі тұрған есекті көріп, қатты назаланады. Дәуренім жүріп тұрғанда, бұл шірікті тірі жан қатарына қоспап едім. Енді бұл да маған қорлық көрсетпек болып аяғын көтеріп тұр. Тәңірім, менің жанымды бұл жаманның қорлығын көрсетпей ал деп жан тәсілім еткен екен. Ормандағы үйде есектің қодығы тұрады екен. Оның достары болмапты. Қодық зерге бастайды. Бірде ол шиқ-шиқ қалғалай деген дауысты естиді. Еденнің астынан кішкентай тышқан шығып келеді екен. Мен кішкентай тышқанмын, сен зерігіп отырған соң келдім, деп шиқылдайды ол. Осыдан соң қодық пен кішкентай тышқан дос болып кетеді. Қодықтың қуанғанында шек жоқ. Ол кездескендердің барлығына менің досым бар деп мақтанатын болды. Ол қандай дос деп сұрапты. Аюдың қоншығы жақтырмай сөйлеп, кішкентай біреу шығар, қодыққа өтірік айтуға тура келеді. Жоқ, менің досым үлкен піл. Үлкен піл өтірікті соқпа. Әрине, қодықтың сөзіне ешкім де сенбеді. Сонда да оның досын көруге құмартқан аңдар жинала бастайды. Ал бізге үлкен досыңды көрсет, деді олар. Не айтарын білмеген қодық қысыла бастады. Осы кезде кішкентай тышқан шығып келіп, қодықтың досы менмін деді. Ха-ха-ха деп күле бастады аңдар. Егер сен үлкен піл болсаң, онда мына қодық нағыз өтірікші. Ұялған қодық қызарып кетті. Содан соң, менің досым үлкен піл. Ол үлкен піл ғана емес, сиқыршы піл. Қазір ол кішкентай болып тұр. Өйткені менің үйіме екеуміз сыймаймыз. Бәлкім рас шығар деп басын шұлғыды қонжық. Бірақ менің мұндай кішкентай болғым келмейді. Оның да кішкентай болғысы келген жоқ. Бірақ солай жаратылды, деді шынын айтқан қодық. Ол ең жақсы, нағыз адал дос. Қандай жақсы, осындай достықта болады екен, деді таңғалған аңдар. Олар қоштасып тарай бастады. Содан бері орманда ешкімде кішкентай аңдарды ренжітпейтін болды. Аңдар, кішкентай достың өзі үлкен бола алады, тіпті пілден де үлкен бола алады деген қорытынды шығарыпты. Бақа мен бұлбұл дос болыпты. Екі дос үй салып бірге тұрады. Саз аспабын жасап алсақ қайтеді, дейді бір күні бұлбұл. Жасасақ жасайық деп келсе кетеді бақа. Аспап дайын болады. Бақа аспапты дүңкілдетіп ұрып бақылдай жөнеледі. Бақ, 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 бақ. Ендігі кезекті аспапты алған бұлбұл сайрап қоя береді. Кенет күн күркіреп, аспан айырылып, жерге періште түседі. Қорқып кеткен бұлбұл ұшып кетеді де бақа аспапты ұстаған күйі қалып қояды. Періште әсем жыр төккен бақа екен деп ойлап, осы жарқыраған қобдишаны сыйға тартып көзден ғайып болады. Қайтып оралған бұлбұл сый сипатты көріп, ендігі әрі қорқып тұра қашпаспын дейді. Бақадан қай бір оңған әуес шықсын, масайрап,
баяғы үйреншікті әніне басады. Бақ, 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 бақ. Бұдан кейін бұлбұл құйылжыта сайрайды. Әсем әнге еліктеген періште тағы да жерге түседі. Бұлбұл бұл жолы да үркіп ұшып кетеді де бақа сазды әнді өзі айтқандай болып аспапты ұстап бажырайып отыра береді. Әнге риза болған періште бақаға әдемі киім сыйлайды. Дәніккен бақа ертеңінде тағы да аспапты қолына алып бақылдай бастайды. Бақа, бақа, бақ, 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 бақа, бақа, бақ, бақ, бақ. Бұлбұл бүгін қайтсем де қорықпаспын деп бекініп тамылжыта сайрап жөнеледі. Періште жерге түскенде бақа тағы да аспапқа жармасады. Бірақ бұлбұл жүрегін тоқтатып, сізге арнап ән салған мен едім дейді. Жоқ, мен деп бақ етеді бақа міз бақпастан. Екеуі дауласа кетеді. Ақырып періште оларға аспаптың сүйемелдеуімен қайта ән салуды өтінеді. Бақа бұлбұлша сайрамақ болып тамағы кенеп тыраштанып көріп еді, бірақ бақа, бақа, бақ дегеннен басқа мәнді ештеңе шыға қоймайды. Ал бұлбұл көмейінен бал тама шырқай жөнелгенде періште кімнің кім екенін бірден түсінеді. Ол бақаға сыйлаған дүниелердің бәрін қайта алып бұлбұлға береді. Ал бақаны борбайынан іліп алып самғап көкке көтеріледі де шырқау биіктен жерге тастап жібереді. Содан бері бақа жүрісінен жаңылып тарбаңдай секіргенді ғана біледі екен. Тек анда-санда періштенің бұлбұлға берген тарту таралғысы есіне түскенде құрылдап, бақылдап, ән айтпаққа тырысып шала бүлінетін болса керек. Тұмау тиген қоян. Аң патшасы арыстан бірде ерігіп отырып, аю, маймыл, қоян үшеуін өз апанына шақырады. Ондағы ойы оларды тексеру. Әуелі аюға айтады: «Әй, Қорбаңбай, менің аузымнан ненің иісі шығады? Соны айтшы», дейді. Арыстан аузын айқара ашып, аюға жақын келіп, еңкейіп, оған иіскеуді бұйырады. Аю тақау келіп, танауына ауа толтырып тартып алады да шындықты жасырмай: «Құдіретіңізге құлдық, деміңізден мөңкіген бір арам алапат иіс шығады», деп жауап береді. «Сен не деп тұрсың ей?» деп ақырып жібереді арыстан. «Патшаңды қорлайын деген екенсің ә?» Бас салған арыстан аюды аяғын тістеп алады. Аю арыстанның аузынан аяғын әрең дегенде суырып алып, ақсаңдай қашып шығады. Содан кейін арыстан маймылға бұрылады. «Әй маймыл», деп бұйырады ол, «бері жақынырақ кел де менің аузымды иіскеп көр, қандай иіс бар екен». Жаңа ғана көз алдында арыстанның аузына түсіп апатқа ұшыраған аюды көрген маймыл бұған бір амал жасау керек екен. Сөйтіп болмасам болмас деп ойлайды. «О патшам», дейді ол, «бейне бір самал жел саяхат шығып, лала гүлдің иісі жұпар аңқығандай болып тұр маған». Арыстанға мадақтау сөздердің түкке керек жоқ еді. Оның ойы сылтау тауып маймылды да жазалау болатын. «Маған жауыздық ойлап жалған айтпа, оңбаған», деп ақырады ол айбаттанып. «Өзге жыртқыштардай менің де демімнің сасық екенін аң атаулыға мәлім ғой. Ал сен маған жағымпазданып өтірік айтып тұрсың. Ішіңде арамдық жатқаны көзіңнен көрініп тұр», деп арыстан маймылды итеріп жібереді. Кезек қоянға келеді. Арыстан оны қасына шақырып алады да: «Қане, қоян, сенің данышпандығың бізге баяғыдан аян. Жақын келіп жауап бер, шыныңды айт. Менің аузымнан ненің иісі шығады?» дейді. Бар жағдайды көзімен көріп тұрған қоян жалма-жан есін жинап, дұрысын айтса жақпайтынын, өтірік айтса көңілін таппайтынын ойлайды. Сөйтіп ойлап ақыры былай дейді: «О мәртебелі патшам, маған ашуыңыз келіп зығырданыңыз қайнамасын. Мен сіздің сұрағаныңызға жауап қайтара алмаймын. Кеше қалың шық үстінде жүгіріп жүргенімде тамағыма суық тиіп қалыпты. Содан мұрным бітіп, қазір тіпті ешқандай иіс сезетін емеспін». Арыстан бұған қарсы жауап бере алмайды. Сөйтіп тапқырлығының арқасында қоян жазадан аман қалады. Данышпан қоянды арыстанның айбатынан тымау сақтап қалыпты деген сөз осыдан қалған екен. Ерте заманда бір хан болыпты. Ол өзін әлемдегі ең ақылды, парасатты, ең шешен адаммын деп ойлайды екен. Бір күні хан қалың нөкерлерін алып саяхатқа шығуға әзірленеді. Жан-жаққа жаршы, хабаршылар шаптырып, құрт-құмырсқа кішкене жәндіктер 10 күнге дейін індерінен шықпайтын болсын. Әйтпесе біздің
аттарымыз таптап өлтіреді деген хабар таратыпты. Бұл хабарды естіген ұсақ жәндіктер індеріне тығылыпты. Ал құмырсқалар болса әлгі ханды өз ауылдарына бір қондырып сый-сияпат көрсетпек болады. Хан қалың қолмен аңға шығады. Жолда келе жатып құмырсқалардың жол тосып топтасып тұрғанын көреді. Құмырсқалардың бәрі ініне тығылсын деген хабар берілмеп пе еді? Бұл не қылған шоғыр, дейді хан. Нөкерлері де таңданып қалады. Таяп келген соң құмырсқалардың патшасын шақыртып алып жөн сұрайды. Топталып жолда тұрғандарың қалай? Тақсыр, деп сонда құмырсқалардың патшасы. Сізді жолай біздің ауылға бір күн түнеп сый-сияпатымызды көрсетсек екен деп алдыңыздан тосып тұр едік. Хан бұған таңырқай тұрып мысқылдай күледі. Әй қарақтарым-ай, ал біз түнеп ақ шығайық. Сонда осыншама адам мен ат көліктердің ішін жемін қайдан тауып бересіңдер? Соны ойладыңдар ма? Ол жағынан қам жемеңіз, тақсыр, деп құмырсқалардың патшасы. Көп біріксе көл емес пе? Еңбегіміз бен ерді сыйлаймыз. Мұны естіген хан, ырыздығын Құдайдан десең, сөзіңе тоқтар едім, депті шалқалақтап. Бірақ сөз таппадың. Осынша адам мен ат көлікті еңбегіңмен қалай тойдырар екенсің? Тақсыр, аттан түсіңіздер, деп құмырсқалардың патшасы. Егер сіздерге ас тамақ қамдай алмасақ, мен айыпты болайын. Мұны қызық көрген хан миығынан күліп, мейлі онда қарқ қылғаныңды көрелік, деп бір қонып аттануға көніпті. Сөйтіп құмырсқалардың патшасы мен оның нөкерлері арнайы әзірлеп қойған шатырларға бастап алып келеді. Ат көліктерін қора-қораға орналастырады. Содан кейін құмырсқалардың патшасы барлық құмырсқа атаулыға әрқайсысы бір-бір түйеден нан үгіндісін, бір-бір сабақ жабайы жоңышқа алып келуге әмір беріпті. Құмырсқалар өз патшасының жарлығын орындау үшін жан-жаққа тарап кетеді де, бірінен соң бірі кері орала бастайды. Біраздан кейін нан, сұлы, жоңышқа төбе-төбе болып үйіліп қалады. Оған қонақтардың ат көлігі сылқия тояды. Мұны көрген хан қайран қалады. Өзінің ақылы жетпей ұтылғанын іштей сезеді де, құмырсқалардың патшасын қалайда бір сүріндірудің амалын орындайды. Ей құмырсқалардың патшасы, сенің басың неге сонша үлкен, деп сұрайды. Ақылымыздың молдығы шығар, тақсыр, деп жауап беріпті құмырсқалардың патшасы. Ал белің неге қылдай, дейді хан кекесініп. Бұған да құмырсқалардың патшасы байсалды жауап қайырады. Аса ауыр жұмыстарды атқарар кезде белімізді тас қылып буып аламыз. Бүгін сізге аса зор сый-сияпат көрсетуіміз керек. Сондықтан белімізді мықтап буып алған едік. Беліміздің тым қылдай көрінуі содан шығар. Хан құмырсқаның тапқырлығына таң-тамаша қалады. Одан әрі не сұрарын білмей ойға шомады. Сонда уәзірі, тақсыр, ақылыңыз дария еді, қисынды сөзді қардай боратушы едіңіз. Құмырсқалардың патшасына басқа айтарыңыз болмағаны ма, депті ханның көңілін аулап. Жүйелі сөзге жетесіз ғана таласады, депті сонда. Хан басын иіп, мен тоқтадым. Хан үн-түнсіз түрегеліп, аңға да шықпастан үйіне қайтып кетіпті. Бұл оқиға Қошақан Сакош пен оның қарындасы Макош туралы. Бір күні Қошақандар балабақшасында әке туралы әңгіме құрап келіңдер деп тапсырма береді. Қошақандар өз әкесін Қошқар Падрені қатты жақсы көретін. Бірақ екеуі бір жоба жасап қорғауға келісе алмады. Сонымен кезекпен ұсынамыз деп шешті.
Ұсыныс күні келді. Қошақандармен бірге олардың ата-аналары Падре Қошқар мен Мамасита Саулықта келді. Әкеміз мықты, әрі күшті жан, деп бастады әңгімесін Сакош. Ол Макош екеумізді арқасына мойнына мінгізіп алады. Анашым әкеміздің мүйізі темірді де жарады дейді. Ол рас. Өткенде душқа аяғы тайып құлап кетіп, сол кезде ваннаның мүйізімен тесіп жіберген. Сосын біз бір апта ваннасыз қалдық, деп күрсінді Сакош. Ал теледидардан футбол көріп отырып, кенет гол деп айқайлағанда, көшеде кетіп бара жатқан ешкі ханым ағашқа бір-ақ рет секірді. Менің әкем батыр, өскенде әкеме ұқсағым келеді, деп мақтанды Сакош. Енді кішкентай Макоштың ұсынатын кезегі келді. Әкеміз ең қымбатты жан. Дудар шашының әдемілігінен ауылымызда екінші орында тұр. Өйткені бірінші орын ешкі ханымдікі. Ол өте мейірімді. Бізбен бірге ойын алаңынан шыққанда көрші балалар әкемнің мүйізіне жол дорбаларын іліп қояды. Сонда олар жоғалмайды. Супер қабілеттердің бірі шайды өте көп ішеді. Тіпті қазақ ертегілеріндегі көл тауы сар секілді. Күніне бірнеше рет Мамасита шай ішейік деп жүреді. Макоштың осы сөзіне Мамасита ханым күліп жіберді. Менің әкем батыр, деп Макош сөзін тамамдады. Көрермендер жарайсың, деп бәрі қол шапалақтады. Ал Падре Қошқар кенет ұялып, беті қызарып кетті. Сакош, Макош, әкелерің туралы айтқандарың керемет, деді күлімдеп балабақша тәрбиешісі жылқы Игуго жүгермек қызы. Сосын топ алдында екеуінің әкелеріне төс белгі тақты. Онда Падре мырза, батыр әке, деп жазылыпты. Мамасита ханым Макош пен Сакош Падре мырзаны сүйіп құшақтады. Содан соң бәрі бірге суретке түсті. Енді төс белгі Қошақандардың үйіндегі сөреде тұр. Қасқыр неге ұлиды? Ертеде халық деген бір кедей өмір сүріпті. Мал дегенде 10 шақты ешкісі, жалғыз аты және алтын қауырсынды қоразы болыпты. Ол кезде қораз айғай салып, ешкі де бақырмайтын заман екен. Күндердің бір күнінде ақсиған тісі бар, адам қорқар түсі бар бір аң келіп, кедейдің 2 ешкісін алып кетеді. Өзі барып тұрған қас күнем екен, қырды да кетті, деп халық күйініп кемпір мен баласына айтады. Ол өзі бізге қас ешкілерді қырды, демек ол қасқыр ғой, деп қалады сонда баласы. Содан бастап қасқыр деп атап кеткен екен. Қасқырлар кедейдің малын қыруды қоймайды. Кеш қарайғанда тіпті қамаулы тұрған ешкіні қораға түсіп алып кететін болады. Ондайда ешкінің бар бітіретіні сақалы шоқшаңдап бақырады екен. Қораз болса алтын қанатын қағып жіберіп, кукарику деп айқайға басады. Онысы қасқырлар келді, қуа көр, деп халық атайға хабар берген екен. Сол түн, сол күннен бастап қораз шақыратын болыпты, ешкі бақыратын болыпты. Халық атай күнде қайтқанда өрістен қасқырлар жемей тастап кеткен ешкінің құйрықтарын бір етек қылып жинап алып келіп жүреді. Бір күні кедейдігіне сақалы беліне түскен бір ақсақал келеді. Ол жауыздықпен күресу менің парызым еді. Мә, мына кітапты ал, оқы, оқығанды көңіліңе тоқи біл. Ерінбесең дұшпаныңнан құтыласың, деп кедейдің баласына бір кітапты береді.
Сол күннен бастап бала кітаптан көз алмайды. Оның бар ойы жауыз қасқырларды өлтіретін дәрі жасап шығару болады. Ақыры бірнеше шөп тамырларын қайнатып дәрі жасайды. Оны апарып құйыршық жемтікке сеуіп қояды. Ешкілерді үйге қамап қояды. Қасқырлар бірінші күні келіп үйді ториды, ешкілер көрінбейді. Екінші күн келеді, ешкілер шықпайды. Үшінші күні қасқырлар ырылдап келіп үйдің іргесін қаза бастайды. Бірақ үйге кіруге батпайды. Ешкіден күдер үзген соң жауыздар жемтікке жиналады. Қомағайлау біреуі келіп арс етіп жемтікке бас салады. Сол кезде ол деп мұрнынан шаншыла құлап түседі. Қалғандары басы ауған жаққа қарай қаша жөнеледі. Содан бері қасқырлар деп ұлы үнді шығарыпты.